Түнгі 12:30-да 102 пультіне Горный көшесінің үрейленген тұрғындары телефон шалып, атыстың дауысын естігендер жайында хабарлаған. Бір минуттан соң сол ақпаратты қаланың кезекшісіне Боран 131 патрульді экипажының қызметкерлері растады. В ходе прочёски нами была задержана автомашина Subaru, госномер Елена 416. При проверке данного у водителя было изъято травматический пистолет. После чего задержан, доставляем в УВД Медеуский район для дальнейшего разбирательства. Субарудың ішінде мына ер жігіт отырған, оны тінту кезінде бойынан травматикалық тапанша анықталды. Мына пистолет кімдікі? Тауып алдыңыз? Ана айта атты деген не болған айтпеш? Атқанда просто аспанға бүйтіп атып жүрмін. Кейбір мәліметтерге қарағанда атыс жайдан жай болған жоқ көрінеді. Мұнда бір адам жарақат алды. Қылмыстың себебін Медеу аудандық ішкі істер басқармасының тергеушілері анықтайтын болады. Көлік құралын ішіп алып басқаруды ұнататын кезекті жүргізуші полицейлермен мас күйінде ұсталды. Осы ретте араққа есірген жүргізушіні Әйгерім ықшамауданында қолға түсірді. Түн жарымда тұрғын бөлікте кезекшілік жасаған Боран 188 жол патрульдік экипажы жолдың ортасында күмәнді қозғалыс жасап келе жатқан Мерседес маркалы автокөлікке назар аударды. Алдымен көлік бір жақтан екінші жаққа теңселді, содан кейін полицияның көре салысымен тіпті тоқтап қалған. Мерседестің ішінде екі адам отырған. Ер адам да, әйел де тәртіп сақшыларының заңды бұйрығына бағынғысы келмеді. Братан, мен айттым ғой сізге. Еркек біз ғой, келісіп сындырып айттым. Жақсылықпен барайық. Қазір камерадан көрсетемін. Кім айтты? Келістік қой бұл. Ана әйеліңіз бе, кім? Жолдасыңыз ба? Жарымы бізге. Рульға жармасып отыр. Жармасып, братан. Патрульдерлердің мас жүргізушімен арпалысқан кезде оның қасындағы серігі автокөліктің кілтін қымқырған. Осылайша полицейлердің заңды әрекеттеріне және көлік құралын арнайландырылған тұраққа тасымалдауға кедергі жасады. Соңында ұсталған жүргізуші өз серігінен тығып қойған затты беруді өтінді. Не, вы почему ключи вырываете из машины? Я не вырывала, они этого не видели, правильно? А вы кто? Ключи у них. Вы кто будете водителю? Сама знаю. Мерседес жолаушысының көрсетілімі мұнымен біткен жоқ. Соған қарағанда жүргізушінің де одан жалыққан соншалық әйелді өз бетімен жібергісі келген көрінеді. Қойылым наркологиялық орталықта Шарықтау шегіне жетті. Онда шетел көліктің жүргізушісі медициналық тексеруден өткен. Дуйте. Не в себя, в трубку. Только долго дуйте. Ну что теперь, там ТАФ устраивает концерт, а вы здесь будете устраивать концерт? Что вы за пиво пили? Пиво еще? А? Пиво пили. Пиво-то? Сколько? Бутылка еще пили. Бумай пили, наши трубы есть. Смотрите. Смотрите. Это соответствует средней степени опьянения. 1,67. Мазда маркалы автокөлік қылмыстық әрекеттің нысаны болған. Нақты айтқанда автокөліктің фараларына, аккумуляторы мен алдыңғы торларына жеңіл табысты қалайтындар көз тіккен. Алайда арам ойлары жүзеге аспады. Қаскүнемдердің жоспарларының орындалмауына жақын маңайдағы үйлердің тұрғындары септігін тигізді. Олар дер кезінде күмәнді адамдар жайында полицияға жеткізген. Боран 012 патрульді экипажы Қабанбай Батыр мен Клочков көшелерінің қиылысына санаулы минутында келіп жетті. Күдіктілер оған дейін ізін суытып үлгермеді, сөйтіп олар дәл қылмыс орнында ұсталды. Оны білмей болжа, мен балам келген ұшаққа. Амал жанда балардың? Мен мен ағам. Бірге жүргендер ма осы? Бірге жүргенде сол жанашқан ұсталған. Жай жүргенбіз мына компьютерге қоры. Амал фараларды қайдан алдың? Білмеймін. Ұрылардың қолдарына тимеген заттар тәркіленіп, бөтеннің мүлкін ұрлау бойынша қозғалған қылмыстық іске заттық айғақтар ретінде қосылды. Ұсталғандардың аталмыш қылмысқа қатыстылығы жедел және тергеу жолдарымен анықталмақ. Алматы полицейлерімен астыртын ойын залы анықталды. Ішкі істер департаментінің ұйымдасқан қылмыстарға қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жасырын бизнес ұйымдастырушыларын құрықтау бойынша арнайы операцияны таяуда кешке өткізген болатын.
Жедел топ пен арнай жасағының келу кезінде мекеме адамға лық толет. Арнай мониторлармен жабдықталған ойын үстелінің басында бірнеше ер адам отырған. Операция алдында жедел топ пен бірнеше рет жасырын тексеру жүргізілді. Демек осылай заңмен тосқауыл қойылған мекеменің жұмысын алдын ала көздеп қойған атап өтті ұйымдасқан қылмыстарға қарсы күрес басқармасында. Полиция қызметкерлерінің ақпараттары бойынша Астыртын казино өз жұмысын жақында ғана қаланың ортасында букмекерлік кеңсе деген маңдайша жазумен бой көтерді. Анықталғандай бизнестің ұйымдастырушылары істерін жарнамалау үшін барынша амалдарды кейін қолданған. Тіпті ұялы байланыс арқылы да халықты ақпараттандырып отырған. Ойын құралдары мен жасырын казиноның меншігіндегі ақша тәркіленіп алынды. Мекеменің әкімшісі түсініктеме беру мақсатта ішкі істер департаментіне жеткізілді. Полицияның көмекші жасақтары қоғамдық қауіпсіздік мәселелеріне белсене араласуда. Студент жастардың арасында құқық бұзушылықтарды алдын алу мақсатында Алматы қаласының ішкі істер департаменті мен жоғары оқу орындарының басшылығымен бірлесіп, студенттердің өздерін қалашықтарда, жатақханаларда, білім беретін мекемелерде қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелеріне студенттерді тарту бойынша ортақ механизмі құрылды. Аталмыш жұмысқа заманауи ойлары бар студенттер мен жастар ұйымдары тартылады. Нұр Отан жастар қанатымен бірігіп бірлескен жұмыстар атқарылады. Олардың жұмысы негізінен учаскелік инспекторлармен бірге өздерінің студенттік қалашықтарындағы қоғамдық тәртіпті сақтау біріншіден және жақын маңайда орналасқан көшелерде, парктерде қоғамдық тәртіпті сақтауға бірге учаскелік инспекторлармен бірге жұмылдырылады. Қазіргі уақытта Алматы қаласында 46 жоғары оқу орны бар. Солардың 17-сінде полицияның студенттер арасындағы көмекші жасақтары құрылған. Жоғары оқу орындарының 6 жатақханасында учаскелік пункттер ашылды. Біздің басты міндетіміз ол біздің жатақханалар арасында студенттердің қоғамдық тәртібін сақтау. Және де қазіргі таңда учаскелік полицейлермен бірге дәл осындай рейдтерге шығып тұрамыз. Және де біздің іргелес жатқан 28 парктің арасында қоғам тәртіп сақтауға бірдей атсалысамыз. Алматы полициясының тәжірибесінен студенттік жасақтар құқықтық тәртіптің ортақ жағдайына айтарлықтай әсер тигізеді. Оқу орындарында және студенттер қалашықтарында заңға қайшы әрекеттердің жасалуына жол берілмейді. Құқық қорғау бағытында жасап жатқан жұмыстар үшін қоғамдық жасақтарды материалды жағынан қаланың бюджетімен жыл сайынғы ақшалай сыйақы қарастырылған. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 168 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 80-і ізі суымай ашылды. Атап айтқанда 2 қарақшылық шабуыл, 7 тонау, 100 өзгенің мүлкін ұрлау, 27 бұзақылық. Қала бойынша 11 жол көлік оқиғасы тіркелді, 13 адам жарақаттанды.